مرة يوم مرة شهر مرة دهري إنما قد جاء شهر فيه صوم فيه خير فيه عفو فيه عتق فرصة فيه لعمري إنما قد جاء شهر فيه صوم فيه خير فيه عفو فيه عتق فرصة فيه لعمري فرصة ألقى كتابا ذاق هجري فيه ألقى نور دنياي وقبري قد عزمت الآن أن أرويك صدري أقرأ القرآن في ليلي وفجري إنما قد جاء شهر فيه صوم فيه خير فيه عفو فيه عتق فرصة فيه لعمري إنما قد جاء شهر فيه صوم فيه خير فيه عفو فيه عتق فرصة فيه لعمري وسط ليل ذو سكون فاض نهري بدموع من فؤاد مل جوري قمت أدعو في صلاتي ظلم قهري واثق بالعفو يا ربي وأدري واثق بالعفو يا ربي وأدري واثق بالعفو يا ربي وأدري күнгейде қасиетті Рамазан айы 27 мамырға сәйкес келіп отыр. Алла тағаланың яғни әмірімен ниет еткен жамағат сенбі күні таңғы сағат тілі 4-тен 11 кеткенде ауыз бекітіп, яғни 20-дан 50-де ауыз ашады. Қасиетті Құран кәрімен дұға оқып тамақтанады. Ендеше мың айдан да қайырлы қасиетті айдың сәресіне Алланың разылығы үшін ауыз бекіткен жанның ниет тілегі қабыл болғай деймін. Ал Рамазан пенделік қылықтардан мейлінше арылып, рухани барынша кемелденіп, ішіп жеуден уақытша болса да тыйылып, періштеге ұқсап бағудың табылмас сәті. Ал көрермен қауым, сіз биыл ораза ұстайсыз ба? Қандай ниет айтып, қандай амал жасайсыз? Ауыз бекітудің талап тілегін, шариғаттағы ережені қаншалықты құнтап ескересіз? Айтыңызшы, дәл қазір хабарласып, ойыңызды білдірсеңіз болады. Мархабат, 21-44-50 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Ал сіз ойыңызды түйгенше, мен кезекті жерлестеріміздің арасында жүргізілген арнайы сауалнамаға беремін. Күйеуім 20 жыл ұстайды ораза, мен сон тамағын пісіріп сәресін берем болды. Амалдарын біледі ғой, иә? Иә, бәрін біледі ол. Біраз жыл болды намаз оқиды, ораза ұстайды. Жалпы өзім ораза ұстамағанмын әлі күнге дейін, бірақ болашақта ұстаймын деген ойдамын. Ораза ұстаймын, негізі ниетім бар, Құдай қаласа осы кішкентайымды өсіріп алып осы неде босанған едім. Әрине бізге оның жақсылығы тиеді, сауабы өте үлкен. Мен өзім ораза ұстаған. Ораза ұстаған кезде Алладан өзі нұр жауылып, денені жақсартатын қасиеттер өте көп. Ораза ұстаған кезде адамдар кешке дейін сабыр етіп, бірақ кешіктен кейін ол көп тамақ жеп қою организмға медициналық жақтан өте зиян келтіреді. Егер адам кісі ораза ұстап кешкі тамағын бір фрукты немесе бір сумен пайдалы заттарды көп жесе, бір аптадан кейін денеден өзден өзі
керекті жаман заттардың бәрлігі өзен өзі шық кетеді ол медициналық түрде. Е, мұсылман халқы үшін кейлі ағаштың жемісі үлкен маңызға ие. Мәселен, бір дана құрмамен ауызашар бергенге де, тек сумен ғана оразасын аштырғанға да кішкене сүт бергенге де сауап жазылады дейді Құранда. Ораза адам ауызашар берген кезде оған бір ғана құрма беріп, ілтипат көрсетудің де сауабы мол екен. Құрма жемісінің құрамындағы қанттар, әсіресе глюкоза, фруктоза, калий жүрек тамыр жүйесін қамтамасыз етеді, жүрек бұлшық етін қатайтады. Ал темірге бай болғандықтан қан аздыққа пайдалы. Глюкоза қан құрамын реттейді, С және Р дәрумендері көк тамырдың әлсіздігін азайтады. Бұл микроэлементтер жүрекке өте пайдалы. Оған қоса артериялық қан қысымын реттейді және қан қысымы артқанда қалпына келтіру үшін жиі қолданылады. Жеміс бета-кератинге бай болғандықтан көру қабілетін жақсартады. Бета-кератин тыныс алу жүйесін қамтамасыз ететін ұмытпайық. Бронх пен өкпенің қабынуын сауықтырады, жүйке жүйесін тыныштандырады, жұмыс істеу қабілетін жақсартады. Ол сергіткіш әсер береді. Миға салмақ түсіретін қарбалас жұмыс істейтіндерге жемісті үзбей жеп тұру керек екен. Ол мидың жұмыс істеу қабілетін күшейтеді. Құрамында йод көп, ол адамдардың қалқанша без ауруына шипа болады. Көп уақыттан бері қуық пен бүйрек ауруын емдеуге қолданылады екен. Ұмытшақтық ауруын емдеуде зор жетістікке жетті. Құрамында А және С дәрумендері көп болғандықтан салқын тигенде сауықтырады. Салқын тиіп, жөтел пайда болса, бір құрма жемісі шырынын 3 және 5 ас қасық жылы сумен қосып, тамақты шайу қажет. Адам күйзеліске ұшырағанда жанға тыныштық сыйлайтын тағы айта кетейік. Күніне бір құрма жеу ағзаны магниймен байытады, ұйқының тыныштығын қамтамасыз етеді. Ал фруктоза мен глюкоза көңіл күйіңізді көтереді. Каротиннің көптігі теріге де пайдалы. Бетке безеу шыққанда, бетте ұсақ тесіктер пайда болғанда, олармен бірден бір күресуші құрма жемісі болып табылады. Бұл жемістен бетке маска жасағанда да, денеге арналған гель қолданғанда да пайдалы екен. Ол денені ылғалдандырады және жасартады. Қан айналымын реттейді. Жара шыққанда дене күйген кезде күйікті тез жазуға көмектеседі. Дәрумендері мен микроэлементтер мерзімдік авитаминозға таптырмас ем. Бұл бір В2 дәрумендерінің қатар кездесуі ауыр қызметін жақсартады, қатерлі ісіктен сақтайды. А дәрумені ағзада қатерлі ісік жасушаларының қалыптасуына тосқа ол қояды. Ендеше құрма жемісін жиі жеуді ұмытпайық. Ал осы кезде төрткүл дүние 3 жасар баланың таңғажайып қадамына таңдай қақты. Яғни алжирлік 3 жасар сәби Абдуррахман Фарахтың тілі Құран тілінде шыққан. Анасының айтуынша 2 жасқа дейін бір ауыз сөз айта алмаған ол ғайыптан Кахф сүресін еш қиындықсыз айта жөнелген екен. Қазір бүлдіршін таджуиттің шартына сай Құранды сөзбе сөз оқиды. Ал осы баланың Құран аяттарын айтқан бейнесі әлеуметтік желіге бір жеті бұрын жүктелген. Таңданатыны сол, апта ішінде видео түсірілімді миллиондаған қолданушы көріп үлгеріпті. Қазір көпшіліктің үлкен қызығушылығын тудырған туындыны бірге тамашалайық. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي يرفع مكانا وأيدت سلطانا وقلت يا أعز من قائلا سبحانه فإذا قرأناه فاتبع القرآن Отырар телеарнасына көз тіккен көрермен армысыздар, бүгін біздің студиямызда қонақта облыстың бас имамы Ахметжан Пірәлі ұлы Керімбек аға студиямызға қош келіпсіз. Қош келіпсіз. Аға, алғашқы сауалды осыдан бастайықшы, өзіңізге де белгілі іргемізде, яғни айлардың сұлтаны Рамазан айы келіп жетті, иә. Қасиетті Құран Кәрімде, шариғатта осы мың айдан да қайырлы ай жөнінде қандай уәж айтылған? Бисмиллахиррахманиррахим, алхамдулиллях, уассалату уассаламу аля расулиллях. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүгінгі қасиетті жұма баршамызға мұбарак болсын. Әмин. Иншалла осы қасиетті жұма менен қабат келіп отырған, яғни қатар келіп отырған қасиетті Рамазан айы баршамызға мұбарак болсын. Өзіңіз айтқандай, бұл Рамазан айы барлық айлардан, айлардың ішінде ең үлкен сұлтаны болып саналады. Осы айда жасаған құлшылықтарымыз
еселеген сауапқа кенелтетін, құлшылыққа құлшындырған бір керемет мол бір мүбәрәк бар ай болады Құдай қаласа. Осы ай келген уақытта бүкіл көктегі, бүкіл періштелердің баршасы сүйінші айтады екен. Мынау Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның үмметі үшін бақытты айлар басталды. Яғни бұл айда олардың дұғаларын Алла қабыл етеді, тәубелерін Алла қабыл етеді. Қандай бір сауапта мал жасаса, сауабын еселеп береді. Және бүкіл жаратылыс, ауада ұшқан құсқа дейін, суда жүзген балыққа дейін барлығы да ораза тұтқан жанға истиғфар айтуменен шұғылданады екен. Дәл осы Рамазан айының тағы бір игі амалы ауыз бекіту, иә. Осы Алладан рахым тілеп, құлшылық етіп ауыз бекітеміз. Айтыңызшы, осы ораза ұстау кімдерге міндетті, ал кімдерге парыз емес? Жалпы ораза біріншіден айтатын болсақ, барлық мұсылманға фарз. Барлық мұсылманға міндет. Енді оның ішінде әлбетте егер де денсаулығыменен ораза тұта алмайтын болса, оған рұқсат етіледі. Және де мына қарттықпенен ораза тұта алмайтын болса, оған рұқсат етіледі. Сонымен қатар мынау жүкті әйел кісінің немесе емізулі әйел кісінің олардың ораза егер де баласына немесе өзінің денсаулығына кері әсері болатын болса, ораза тұтпауына рұқсат етіледі. Сонымен қатар мынау әйел кісілердің ай сайынғы тазару уақытында да ораза тұтылмайды. Мінекей осы секілді және сапарда жүрген жандардың да ораза тұтпауына рұқсат етіледі. Осы орайда арнамызға хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сауалыңызды жолдай беруіңізге болады. Мархабат, тыңдап отырмыз сізді. Айта беріңіз. Саламатсыздар ма? Мен имамға сұрақ қояйын деп едім. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мына ниет қай кезде қабыл болады? Мына Рамазан айында міндетті түрде намаз оқу керек па, или қалай өзі қалай ниет қылуға, дұға қылуға болады? Сосын қасиетті қадір түні мешітте қарсы алса бола ма әйел адамға? Рахмет. Хабарласқаныңыз үшін рахмет. Рахмет. Жалпы оразаны Құдай қаласа сол бүгін кешке ниет ететін болсақ, таңғы сәріде, яғни 27-сіне қараған таңғы сәріде 4-тен 11 минут өткен кезде ауыз бекітіп бастаймыз. Кешке Құдай қаласа 8-ден 50 минут өткен уақытта ауыз ашып бірінші оразамызды толықтыратын боламыз. Жалпы оразаны ұстаушы ол міндетті түрде намаз оқу, немесе намазсыз ораза қабыл емес деген секілді сөздер ол артық болады. Әлбетте ол жерде дұрыс сөзі ораза намазбенен толық болса нұрдың үстінде нұр болады. Яғни ораза тұтқан жаңа адамның намаз оқығаны міндетті, әрі ол абзал, әрі жаңағы айтқанымыздай сауабын толық алуға мүмкіндік тудырады деп айтсақ болады. Ал енді намаз оқымаған адамға ораза болмайды деп олай шектеу қоюға ислам ешқандай да рұқсат еткен емес. Себебі ораза өзінше бір парыз болса, намаз өзінше бір парыз. Биыл ораза тұтып жүрген болса, Құдай қаласа алдағы уақытта намаз оқитын шығар. Яғни әрбір кәлима айтып Аллаға иман келтірген жанның барлық сауапты амалы қабыл болады. Қайсы біреулер бар, намаз оқымауы мүмкін, оразада тұтпауы мүмкін, бірақ садақа береді. Алла қабыл етеді. Мүмкін қайырымды шығар, мүмкін жомарт шығар, мүмкін зекет беретін шығар, тағысын тағы. Бірақ барынша осы исламдағы барлық міндеттерді толық орындау мұсылманның ең көркем көрінісі болып табылады. Бәрекелді. Бірақ ораза ұстаудың да өзіндік талап ережесі болады дейді. Осыған толығырақ қойсақшы, мәселен ораза ұстаудың өзі тыйым деген мазмұнды білдіреді. Ол неден тыйылады сонда? Жалпы ораза тұтушы ішіп жеуден және мынау мәселен қатынас дейді, мысалы әйел кісіні ер кісінің арасында қатынас, осылардан тыйылса, оның сыртында жаман сөзден, жаман істерден, қиянат жасаулардан, ғайбат айту дейміз, тілден болған көп адамдарға келетін зияндықтардан барлығынан да тыйылу керек. Жаман әдеттердің барлығынан арылу керек. Жаңағы сұрақ қоюшының екінші сұрағы, қадір кешінде мешітке баруға әлбетте болады.
Бірақ ол үйінде де өте үйлеріне болады. Көбінесе адамдарымыз ойлайды, бұл қадыр кешін мешітте өткізу керек екен деп. Олай емес. Мынау көбінесе мұсылман елдерінде мешітке барып жатпайды. Қадыр кешінде мешітте бір топырлаған адам байқай бермейді. Олар көбінесе үйлерінде немесе бір өздері бір ортақ бір жерге жиналып осылай құлшылық етіп жатады. Ал енді мешітке келетін болса, әлбетте біз қуанамыз, себебі мешітімізде бағдарлама жасалынып, таң атқанға дейін уағыздар және көптеген сауал жауап түрлі рухани бір азық беретін шаралармен өткіземіз. Ал енді жалпы халқымыз жақсы түсінгендер мүмкін болса, өзің үйінде өтесе, себебі мешітке кейде келеді, жастар келеді әсіресе, олар мешітке келсек бол дегенде ойлайды, мешітке кел бір бұрышына жатып ұйықтап қалады. Немесе жаңағы бір-бірімен әзіл жасап жүреді. Немесе жаңағы қыз бен жігіт болып, жаңағы өздерінің сезімдерімен болып жатады. Бұл осы нәрселердің бәрі ол өте бір өрескел нәрсе, өте бір әдепсіз нәрсе. Мешітке келдіңіз ба, сіз құлшылыққа, Алланың үйіне кеп тұрсыз, оны ұмытпаңыз. Алла, мәселен, сіз біреудің үйіне қонаққа барсаңыз, қонақ сол үй егесіменен ісіңіз болмай, өзіңізбен өзіңіз шұғылданып кетпейсіз ғой. Сол қонаққа барғаннан кейін сол үйдің иесіменен қатынас жасайсыз, әңгіме қыласыз, басқа қыласыз, көңіліңіздің бәрін соған аударасыз. Құдды сол секілді Алланың үйіне қонаққа келіп тұрып, ол Аллаға көңіл бөлмеу деген дұрыс емес. Сондықтан да қадір кешінде құлшылық кеші, ол құлшылық кеші, сол нәрсені ұмытпаңыздар. Ол енді міндетті түрде ұйықтамасын дегенде ереже жоқ. Мәселен, ол мүмкін қат шаршаған шығар, немесе ертең таң азаннан бастап жасайтын жұмысы бар шығар. Бір сағат қана, немесе екі сағат қана қадір кешіне деп арнай құлшылыққа арнайтын шығар. Ол толық болады. Ал енді ол аяққа тұрып, яғни ұйықтамау емес негізгі құлшылық. Құлшылық ізгі жақсы амалдармен орындалады. Айтыңызшы, көбіне, мәселен, біз тәресіні ішкеннен кейін көбіне, кей адамдар кездеседі, ұйқыға бас қояды, ал кейбіреулер отырып дұға оқиды. Ал ауызбектің кезе негізі өзіндік бір талап ережесі бар ма, мандай бір дұғаны оқуға жет, ұйқтауға болмайды деген сияқты. Және сәресіге қандай тағамдар тұтынған дұрыс, ал қандай тағамдарды мүлдем кесерін алып тастаған дұрыс? Жалпы, мынау сәренің береке бар деп пайғамбарымыз айтады, сәреде береке бар, сәре ішу керек. Және де ол сәрені ішкеннен кейін уақыт келгенге дейін тақап барып ішесіз. Одан кейін уақыт келгеннен кейін дәретіңізді, егер дәретіңіз болса, кішкене намаз уақытын күтіп, одан кейін намазды өтеп аласыз. Ал енді кішкене көз іліп аламын десеңіз, әлбетте рұқсат етіледі. Рұқсат етіледі, бірақ енді жалпы біздің даламыздың, қарияларымыздың, даналарымыздың ұсынысы, айтқан өсиеті бар. Күнмен таласып ұйықтау дұрыс емес деп. Яғни соған да көңіл бөлген жандар күн шыққанға дейін түрлі құлшылықтармен, амалдармен өткізеді. Яғни тәсбих тартады, немесе кітап оқиды, жақсы амалдармен өтейді. Яғни күннің шығуын күтеді. Ол да әлбетте абзал болған жақсы амал. Ал енді сәрелікке мүмкін болатын болса, күндізімізге арнайы қарап көңіл бөліп, яғни күніміз егер қатты ыстық болатынын білсек, яғни ыстық болады деген өзімізде бір алаңдаушылық болатын болса, яғни оны ескеріп, мәселен жаңағы шөлдетпейтін жағдайға қарай, содан кейін қатты тойып алуға да болмайтын шығар, себебі қатты тойу ол да шөлдеуге сеп болатын нәрсе. Одан кейін тұзды тағамдардан кішкене тартынып, мүмкін болатын болса жаңағы құрма, сусындар мәселен. Мінекей осылай етіп, енді барынша харам болған нәрселерден сақ болу керек. Мәселен, қазіргі кезде халал деп аталғанменен ол жаңағы көшірме. Яғни ол ешқандай бір халал сертификатын алған емес, бірақ ол көшірме жасап. Жасағанда тағамдар көбейтесіз ғой. Жаңағы халал несін, жаңағы белгісін көшіріп алып қойғанда түге көптеген тағам түрлері бар. Олардан да, яғни күмәмді болған тағамдарды дастархан басында болмаған дұрыс.
Ал дәл осы сәресіге ұйықтап қалатын жандар да кездесе де, дәл осы уақытта бір күн қарыз бола ма, әлде әрмен қарай жаңа суды ішіп болмаса бір тағамды жеп, оразаны жалғастырып кетуге бола ма? Сәресін ішпеген жағдайда жаңа ұйықтап қалу тағысы ол ары қарай оразасын жалғастырып кете береді. Яғни мен сәресін ішпедім екен деп оразасын бұзуға, ораза ашып жіберуге болмайды. Кейде мәселен өзіңіз айтқандай кездесіп қалады, бүгін ораза емессің дейді, неге ораза емессің десең, сәресін ішкен жоқпын дейді. Ұйықтап қалды. Ол енді ол сәресін ішпесе ораза тұтылмайды деген сөз жоқ. Ол сіз егер сәресін ішсеңіз абзал, сәресін ішпесеңіз де оразаңыз жалғаса береді. Ал қандай жағдайда ораза бұзылады? Мәселен, кей жағдай болады, иә, басың айналады, болмаса қан алдырасың, иә, болмаса мәжбүрлі. Мәжбүрлі ораза бұзуға себеп болатын жаңағы денсаулыққа байланысты. Мәселен, жаңағы сіздің қаныңыздың төмендігінен немесе тағы басқа басыңыз айналды, мәселен. Яғни бір ем қабылдауға. Ол кезде бұзуға мәжбүр боласыз. Ал енді ораза бұзылатын деген жағдай басқа, ол мәселен, ішіп жеп қою. Яғни бір нәрсені жұтып қою, ішіп қою, мәселен, дәрет алып жатып, суды ауызға алған уақытта қарылдатады. Сол кезде кездейсоқ тамақтан өтіп кетіп қалады су. Ораза бұзылды. Ол енді кейін бір күнге бір күн тұтып қатты ашуға булыққан жанның ше? Оразасы бұзыла ма? Жоқ, енді қатты ашуға булыққан жанның сауабы кемейді. Сауабы кемейді. Ораза бұзылады демейді. Сауабы кемейді. Яғни жаман сөзді қатты дау, мәселен, пайғамбарымыз айтады ғой, біреу сізді ренжітетін болса, мен оразамын деп жауап айт дейді. Яғни ол оған бой алдырмау керек. Ал ауыз бекітпеген жан, егер жамағаттың барлығын шақырып ауызашар берсе, сол ауыз бекіткен жанмен бірдей сауап алады деген пікір қаншалықты шындыққа жанасады? Жалпы фиде садақа туралы айтылып тұр бұл жерде. Фиде садақа жаңағы, мәселен, денсаулығына байланысты, ол ауруы, жаңағы бойындағы ауруы, ол емделмейді. Яғни оның үміті жоқ, үміті үзілген. Яғни ертең мен, мәселен, жазылып кетемін, бүгінгі оразамды қаза етіп тұтып аламын деп. Ондай немесе қариялық. Міне осындай себептерменен егер де ораза ұстамаған болса, онда әр күніне бір адамның тағамын береді. Әр күні бір адамдан. Бір адамның тағамы деген уақытта ол таңғы сәресі, кешкі ауызашары. Екі мезгіл тамақ. Екі мезгіл тамақ береді бір адамға, немесе екі мезгіл тамақтың құнын береді. Мәселен, адам өзі ойлансын. Таңғы уақытта, сәрелікте мен 250 теңгеге ішем, тамақ ішем. Немесе біреу 500 теңге тамақ ішеді, біреу 1000 теңгеге. Кешкі ауыз ашқанда дәл солай. Мүмкін 250 теңге, мүмкін 500 теңге, немесе 1000 теңге деген сияқты. Өзі бағасын өзі шығаруларына болады. Мәселен, 250 теңге десек, таңғы уақытта 250 теңге, кешкі уақытта 250 теңге, демек 500 теңге. Әр күнде 500 теңгеден фидия садақа беріп жатады. Бұл баға белгіленетін баға емес, бұл әркім өзі белгілеп, жобалап ниеті. Мәселен, мұсылман елдерінде көбінесе тақуа кісілер қомақты етіп беруге тырысады. Яғни әйтеуір кем болмасын, артық болса деген ниеттері қабыл болсын. Аға, тақырыпқа алып қосарыңыз болса, қасиетті осы айлардың сұлтаны Рамазан айына деген осы жұртшылыққа деген құттықтау лебізіңіз болса, мархабат. Иншалла, мына қасиетті Рамазан айы баршамызға мұбарак болсын. Құдай қаласа, мына бүгінгі жұма, бүгін кешке Құдай қаласа тарауих намазын оқумен бастаймыз. Әлгінде ғана айтқанымыздай, сәрелі 4-тен 11 минут өткенге дейін ішіп жеп, одан кейін ауызды бекітіп, кешке сағат 8:50-де ауыз ашамыз. Одан кейін барып, Құдай қаласа, бүгін тарауих намазын бастайтын болсақ, яғни ертең сол тарауих намазының екінші тарауих намаздарымыз жалғасады. Иншалла, одан кейін 21-нен 22-сіне қараған маусым айының қадір кеші Құдай қаласа, бұны мүмкін оған дейін де Құдай қаласа осы ақпарат бетінде мүмкін сіздермен әлі сұхбаттасамыз. Одан кейін маусым айының 25-і күні Құдай қаласа ораза айт деп отырмыз. Мінекей осы қасиетке толы, берекелі, мүбәрәк болған ай күндер Құдай қаласа баршамызға қабыл болсын, Құдай қаласа құлшылықтарымыз Алла қабыл етсін. Иншалла осы айда дұға етіңіздер, еліміз үшін дұға етіңіздер, осы жұртымыз үшін, бейбіт заманымыз үшін, берекелі өмір үшін Құдай қаласа, келер ұрпақтың берекелі ғұмыры үшін деп дұға етіңіздер, Алла қабыл етеді. Аға, осылай алтын уақытыңызды бөліп арнамызға келіп, қасиетті ай, яғни айлардың сұлтаны Рамазан туралы сұхбат бергеніңіз үшін сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Ниетіңіз қабыл болсын. Оңтүстік Рабат газетінің жаңа нөмірін Оңтүстік Рабат газеті және Отырар телеарнасының атынан қабыл алғайсыз. Ардақты ағайын, арнада қалыңыздар.